Бүгінгі семинар практикумға 3 баяндамашы дайын отыр. Мен Сейсекеева Ағалтын, география пәнінің мұғалімі, өз бағдарламамен таныстырып өтсем. Жалпы, жер бетіндегі әуе суреттері негізінде географиялық зерттеулердің фотограмметрия және топография әдістерінің интеграциясы деген авторлық бағдарлама жазып отырмын. Бұл 11-ші сыныпқа арналған, яғни біздегі мектептегі 11-ші сыныптың геоинформатика бөлімінің ішінде тұр. Бағыты, өзектілігі, жаңалығын айтып өтем қазір. Жалпы бағдарламада осындай мазмұн беттерінде жазылып отыр. Түсініктеме хат, нормативтік бөлім, оқыту, бағалау осы тұрғысында жазылды. Бағдарламаның өзектілігі, жалпы өзім жазған, бұл жерде фотограмметрия, топография технологияларын интеграциялаудың географиялық зерттеудегі рөлі қарастырылады. Яғни қазіргі заман талабына сай біз дрондар арқылы әуе суреттерін топографиялық деректермен біріктіріп, сандық мобильдік картографияларды меңгеруде өзекті болып табылады. Жұмыстың жаңашылдығы, яғни оқушы ол сабақ уақытында талдау, бағалау, осы бағдарлама арқылы қорытынды жасау, практикалық жүзінде мобильдік картографияларды қолдану. Мақсаты фотограмметрия және топография әдістерінің интеграциясын қолдану арқылы зерттеу жасау, далалық жұмыстар жүргізу. Міндеттері, яғни зерттеулер жасау, осы тұрғыда ынта-жігерлерін, қызығушылықтарын арттыру, оқушылардың сурет жинау жұмыстары, яғни электронды карталарды өте көп қолданамыз. Ерекшелігі қоршаған ортадағы денелер, құбылыстар, ғылыми зерттеулер тұрғыда тереңдетілген зерттеулер жүргізу. Күтілетін нәтижелерді көріп отырсыздар, яғни теориялық, техникалық, кеңістік, геоақпараттық, командалық, жобалық, өзін-өзі бағалау практикалық тәжірибелермен бөлісу. Бұл жерлерде біз көптеген компьютердегі бағдарламаларды қолданамыз. Оқушыларға сілтемелер беріледі, және де осы бағдарламалар арқылы, ноутбуктері арқылы олар жұмыс жасайды. Аптасына бір рет болады, 34 сағатқа бөлінген, 5 бөлімнен тұрады. Бірінші бөлім топография, фотограмметрияның теориялық негіздері, екінші бөлім келесі заманауи топографиялық әдістер мен технологиялар, үшінші бөлім келесі фотосуреттер арқылы жер бетін зерттеу, төртінші бөлім жерді алыстан бақылау және оның пайдасы, бесінші бөлім жер бетін зерттеудің маңызды қолданыстары. Осы мазмұндық бөлімдегі тақырыптарға біз нормативтік жоспар жасадық. Келесі нормативтік жоспар жаңағы 34 сағатта тұрады. Келесі және де әдістер беріліп тұр. Келесі әдістерде далалық практикалық зерттеулер және де теориялық сабақтар, кейс стади әдістері беріліп тұр. Келесі біз жерде суреттерді көріп тұрсыздар. Болды. Осы практикалық жұмыстарын көріп отырсыздар. Жақсы. Бұл менің бірінші авторлық бағдарламам. Келесі, екінші авторлық бағдарлама бізде оқу әдістемелік тұрғыда қаржы әлеміне қадам және экономика негіздері қаржылық сауаттылық жолдары. Бұл замана 11-ші сыныпқа тікелей байланысты. Бұл жерлерде мұғалімге емес, оқушыларға арналған көптеген тапсырмалар берілген. Келесі. Бұл өзектілігі жалпы жаңашылдығында ұбт-ға дайындау үшін жоспарлар құрдық. Яғни ұбт-ға көптеген тапсырмалар беріледі, осы тұрғыда жазылып шықты. Келесі. Мақсаты, міндеті және де экономика, қаржылық сауаттылық бізде қазір өзекті тақырыптардың бірі. Ешқандай жаңағы түспейді, себебі біз қазір нарықтық экономикада өмір сүріп жатырмыз. Осы тұрғыда балдарды қаржылық сауаттылықты меңгерту. Келесі. Ерекшелігін көріп тұрсыздар. Келесі. Нәтижесінде жаңағы осы дағдыларды, яғни қаржылық сауаттылықты өмірде де келешек қолдануды жоспарлап отыр. Келесі. Бұл жерде бөлімдерін көріп отырсыздар, жүргізе беріңіз. Бөлімдері, нормативтік бөлім, әдістері, бағалау жүйесін көріп тұрсыздар, яғни бағалау осылай тұрғыда жүргізіледі. Жақсы. Зерттеулер тұр бұл жерде. Біз яғни экономика болғаннан кейін дамыған елдер, дамушы елдер, өтпелі экономикалық елдермен тығыз байланысты болады.